Мемлекет басшысы Әзербайжанға ресми сапармен барды. Ел президентін қарсы алу рәсімі Загульба резиденциясында өтті. Құрмет қарауылы рапорт бергеннен кейін Қазақстан мен Әзербайжанның әнұрандары шырқалды. Мұнан соң ресми делегациялардың мүшелері таныстырылды. Президенттер жеке кездесті. Қасым-Жомарт Тоқаев ресми сапармен келуге шақырған үшін Ильхам Алиевке алғыс айтты. Мемлекеттер арасындағы достық қарым-қатынас үшін Әзербайжан президентін алтын қыран орденмен марапаттады. Сапардың мақсаты елдер арасындағы ынтымақтастықты жаңа деңгейге көтеру. Тараптар осыған сай бірнеше құжатқа қол қойды. Отрадно, что вот последние годы соңғы жылдары сауда көлемі 3 есеге өскені қуантады. Бірақ бұл әрине қол қусырып отыруға себеп емес. Менің ойымша сауданы ұлғайту мүмкіндіктері бар. Екі ел үкіметі аз уақытта арадағы сауда көлемін $1 миллиард дейін жеткізу үшін жұмыс істеу керек. Конечно, большие планы по Көлік логистикалық инфрақұрылымды дамыту бойынша үлкен жоспарлар бар. Қазақстанда да, Әзербайжанда да осы инфрақұрылымды құру бойынша уақытылы шаралар қабылданды. Қазір әңгіме екі ел арасындағы жүк ағыны көлемін, транзиттік әлеуетін ұлғайту туралы болып отыр. Тиісті органдар белгілі бір уақыттан бері осы бағытта белсенді жұмыс істеуде. Сарапшыларда бұл сапарды тарихи оқиғаға балады. Олай деуге толық негіз бар. Себебі биыл Қазақстан мен Әзербайжан арасындағы дипломатиялық қатынасқа 30 жыл. Сонымен қатар екі ел президенттерінің екі жақты алғашқы кездесуі. Бұған дейін көшбасшылар түрлі іс-шаралар аясында ғана кездескен болатын. Для Азербайджана выход в Центральную Азию. Біз Әзербайжан үшін Орталық Азияға, Қытайға, Еуразиялық экономикалық одаққа шығатын көпірміз. Ал біз үшін Әзербайжан оңтүстік Кавказға, Түркияға, Еуроодаққа, Таяу Шығысқа жол. Арадағы ынтымақтастықты дамыту керек.